Алдын кыз бул жооп берген суу барат жана коюпту да. Оны айтпай коймай койса ишесем уже астында бирлер жооп берип атат да оно. Соган сол үчүн өзүңүз дурустап жооп бермесеңиз болмойт да. Былай айтат, намаз окумайтын адамдардын истеген жакшы амалдары кабылмага дейт. Сүйтсе бир болот, кабыл бир тагы бир нерсе жүрөт да. Жакшы. Шаригатта ар бир амал өз алдына жеке амал эсептелинет. Мисалы намаз жеке өз алдына амал. Ораза жеке өз алдына амал. Зекет жеке өз алдына амал. Куран окуу жеке өз алдына амал. Ар бир жеке өз алдына болгон амалдарды сол амалдардын шарттарын орундаса кабыл болмоо адамдын колунда эмес. Аллах билет. Жана биз үмүт кылабыз, иншалла Аллах кабылдайт аны. Түшүндү го? Мусулман эмес адамдар эстеген жакшы. Ол уже басқа әңгіме. Ол уже басқа. Қазір осыны айтып болайын, кейін айтамыз оны. Негіз оған да біз жауап бергенбіз. Негіз просто сендер сабақ келмейсіңдер ғой осы. Сабақ келмейсіңдер, сабақты қойылған нәрсені қайталап қоя бересіңдер. Түсінікті ғой, мәселен, біреу намаз оқымайды, бірақ ораза ұстайды. Оған оразаң қабыл емес деп айтуға ешкім хақысы жоқ. Біреу ораза ұстамайды, намаз оқымайды, бірақ садақа береді. Садақаң қабыл емес деп айтуға оның ешкім несі жоқ, хақысы жоқ. Біреу ораза ұстамайды, намаз да оқымайды, садақа да бермейді, бірақ біреуге жақсылық жасайды. Жақсылығын қабыл емес деген айтуға ешкімнің хақысы жоқ. Бірақ бір амалдардың қабыл қылдырмай қоятын бір ақ шарт бар. Амалдарды Аллах Тағаланың алдында қабыл қылдырмай қоятын нәрсе ол не? Иман. Кімде иман болса, амалдарды жасаса, жасаған амалдар үшін әлбетте иншалла сауап алады. Бірақ иманы жоқ адамға ешқандай сауап болмайды. Және иманы жоқ адамға сауаптың берілмеуі әділетсіздік емес. Түсінді ма? Иманы жоқ адамға сауаптың берілмеуі әділетсіздік емес. Себебі, мынандай нәрсе бар. Мәселен, өмірде бір кәфір бар да, бірақ көп адамға жақсылық жасайды. Бар ма сондай? Дінсіз адам бар, исламда емес, иманда емес, бірақ адамдарға не жасайды? Жақсылық жасайды. Қанша адамдарды киіндіреді, қанша адамдарға тамақ береді, қанша адамдардың жағдайын жасайды, қанша адамдардың үйіне жылу кіргізеді, қанша адамға қуаныш сыйлайды. Бірақ оларға сауап берілмей қоюы әділетсіздік емес. Неге деп ойлайсыздар? Қараңыз жауабы қалай. Кез келген жақсы, біз бағана айттық, кез келген жасалған жақсы амалдың сый-сияпатсыз қалмайды. Бірақ ол сый-сияпат сол амалды жасап жатқан адамның қалауына байланысты беріледі. Түсіндіңіз ба? Кез келген жақсы амал жасаған адам сый-сияпатсыз қалмайды, бірақ ол сый-сияпат сол адамның жасап, сол жақсылық жасап жатқан адамның мақсатына қарай беріледі. Мысалы, мұсылман адам бір жақсылық жасады. Мақсаты не оның? Сауап алу ғой. Оған не беріледі? Сауап беріледі. Бір кәпір жақсылық жасады. Оның мақсатында сауап алу деген нәрсе бар ма? Жоқ, сауап алу деген нәрсе бар ма? Жоқ. Онда оған сауап бермей қою әділетсіздік емес оған. Неге? Өйткені ол оны мақсат қылған жоқ. Ал енді оның осы өмірде жасаған мақсат қылған дүниесі осы өмірде оған беріліп жатыр ма? Болды. Аллах өзінің әділдігіменен есептесіп болды оған. Бір кәпірге Аллах Тағала осы өмірде қалаған нәрсесін беріп, осы өмірде онымен есептесіп болып жатыр. Ал мұсылманның есебі қайықта болады? Ол ақыретте болады. Сол үшін мұсылман адам қылған жақсылығының сый-сияпатын өмірде күтпейді. Қашан мұсылман адам істеген жақсылығын өмірде күтетін болса, қияметте кәпір сияқты ешесе алмайды. Қайталайым. Қашан мұсылман адам өмірлік мақсат үшін жақсылық жасаса, өмірде ол беріледі, қияметте оған не жоқ? Сауап жоқ. Сол үшін момын мұсылман өзінің жасаған жақсылығын тек қана ақыретте алу үшін ғана не істеу керек? Жасау керек. Ал ақыретте кәпір барып, Құдайдың алдына барып, мұсылманға сауап беріп жатсын, маған неге бере алмайсың деп айтуға құқысы жоқ. Неге? Өйткені ол уақытта сауап алуды мақсат қылған жоқ. Ал Алла оған құтылды ма осы өмірде беріп? Құтылды. Абырой сұраған еді, абырой берді ма? Берді. Мансап сұраған еді, мансап берді ма? Берді. Онда Алла ертең қияметте кәпірге сауап бермей тозаққа кіргізсе, ол Алла пендеге әділетсіздік жасаған болып есептелінбейді. Өйткені пенде осы өмірді қалады, осы өмірде берді. Ақыретті қалағанында еді, не істейтін еді оған? Ақыретті беретін еді. Сонда.
Сол үшін бағанағы сұрақтың несі бағанағыдай. Кез келген адам иманды болса, кез келген амал өз алдына бір амал, ол жасалған кезде шарттары орындалса, иншалла Алла қабылдайды оны. Әрқайсысының шарты әртүрлі. Әрқайсысының шарты әртүрлі. Мәселен, ең үлкен шарттары Алла үшін болу керек, ықыласты болу керек, және ішіндегі фарздары болады, орындалу керек болған нүктелері болады. Солар орындалу керек. Орындалмау керек болған нәрселер бар, орындалу, мысалындай, бір амалға, амалды Құдайдың алдында қабыл болу үшін менің ниетім түзу болуы жеткіліксіз. Менің ниетім түзу болуы ол не? Жеткіліксіз. Ол амалды сол Құдай қалағандай не істеуім керек, мен орындай алуым керек. Сонда ғана менің ниетім түзу болып, оны Құдай қалағандай орындаған кезімде ғана қабыл болады деп айта аламын. Айтпесе жоқ. Менің ниетім дұрыс. Мысалы, өмірде мәселе не бар? Өткенде бір кісілер сұрап жатыр, қайтыс болған үйде дәл сол күні адам барып жерленбей жатып, дастархан жайып жатыр дейді. Тамақ беріліп жатыр дейді. Біздің осы үлкілерде сол нәрсе бар ма не? Біз жақта жоқ, алхамдулилля, ана жақта бар. Яғни, қайтыс болған адам қайтыс бола салып, әлі мазарға апарған жоқ. Мына жақта адамдар жаңағындай тамақ істеп, дастархан жайып, осы жерде сұрақ туындалады. Сен ол дастархан не үшін жайып жатсың? Ол адам не дейді? Маған сауап болу үшін дейді. Ай көкеу, оған сауап болмауын шешетін кім? Алла ғой. Ал Алла сенің сол істеп жатқаныңа сауап берем деп айтты ма бір жерде? Жоқ. Онда кез келген амалды Алла сен осылай жасасаң, мен саған сауап берем деген нәрседе ғана сауап бар. Олай жасамаған адамға сауап болмайды. Сол үшін біз бұл аймақтарда жоқ, алхамдулиллях, бірақ басқа аймақтарда бұндай нәрселер көп. Яғни олар ниеті дұрыс, ниеті не істегісі келеді? Сауап жасағысы келеді. Бірақ шариғатқа сай келмегендіктен ол не болмайды? Сауап болмайды. Яғни біздер Құдай тамақ жасасақ, сауап үшін жасаймыз. Ихсан берсек, сауап үшін береміз. Сол адамға бір пайдасы тисін деп береміз. Ал ол адамға пайданы тигізіп-тигізбейтін кім ол? Құдай. Ондай біз сол Құдай, Құдай, мен не істесем соған сауап барады деп сұрайық та өзінен. Ғалымдарымыз айтады ғой, мынаны істесең сауап барады, мынаны істесең өзің ойлап сауап барады деп ойлама, олай болмайды. Бұл көрдіңіз ба? Бұл әшейін жаңағыдай бір шариғи үкімдерге мән бермейтін, не болмаса сабақтар жүрілмеген екен осындай нәрселер болады. Кей кезде осы нәрсеге ұстаздар мен имамдар да кінәлі болады. Не үшін? Солдай орталарда жүре береді. Ондай ортада жүргеннен кейін адамдар не деп ойлайды? Мыналарда жүр ғой дейді. Өткенде біреу солай сұрақ қойып жатыр маған. Ана бір кісі сол жерде жүр дейді. Сонда мен бұл болмайды деп айтсам дейді. Сен не имамнан мықтысың ба сен сонда? Имам жүр ғой ана жерде деп айтады дейді. Субханалла. Көрдіңіз ба? Шариғатта дұрыс емес деген, дұрыс емес нәрсенің ортасында имам жүрсе, адамдар оны шариғатта бар екен деп ойлайды. Сонда шариғаттағы жоқ нәрсенің бар деп ойлауына сен септігің тиіп отыр ма? Онда сенде ертең қияметте сұрақ жауап әжептеуір болады. Оны сен алдын алу керек. Мысалы бізде мынандай нәрсе бар шариғатымызда, бір адам мысалы қайтыс болса бір үйде, ол үйдің неге біз тамақ істеткізбейміз ол үйге? Сіз еш ойланып көргесіз ба? Бір оған жаным, оған бір жаман көргендігім үшін тамақ істеткізбейміз ба сол үйге? Жанымыз ашығандығы үшін, қиыншылығының үстіне қиыншылық ұйымдастырмау үшін. Өзің ойла, мына жерде біреу әкесі қайтыс болып еңіреп отыр да, сен ана жерде отырып алып, ақаққа оқу деп тамақ жеп жатсың. Қалай өтеді ана аузыңнан? Ана жерде біреу бауыр етінен айырылып отыр да, ана жерде жылап жатыр бейшара. Біреу анасынан айырылған, біреу әкесінен айырылған, біреу шешесінен айырылған, біреу қызынан айырылған, біреу баласынан айырылған, біреу немересінен айырылған, біреу бауырынан айырылған, жылап отыр да, сен мына жерде отырып ақаққа оқуға деп тамақ жеп жатсың. Мен жей алмаймын мысалы. Ол өтпейді ол аузыңнан ол. Субханалла. Сол үшін шариғат, ол үйде сондай өлім жетім болды ма, ол үйге сендер ауыртпашылық түсірмеңдер мүлде дейді. Керек болса жан жақтан ол үйге не алып кеп беріңдер? Жан жақтан ол үйге тамақ алып кеп беріңдер дейді. Көршілері, туған туысқан сол үйге тамақ, олар тамақпен әуре болмасын, жүрегі қиналмасын, анау жетпей жатыр, мынау анам бүйтіп отыр, мынау бүйтіп отыр деген нәрсе ойламасын олар дейді. Тіпті керек болса қайта-қайта келіп, оның жаңағындай көңілін ауырта бермеңдер дейді. Бізде бар қайта-қайта келіп көңілін ауырта беру. Сол сияқты одан кейін тамақ, дастархан жаю деген шариғат қуанышқа ұйымдастырған. Ұмытпау керек. Дастархан жаю шариғат қуанышта ғана оған сыйлық береді. Қуанышта ғана ұйымдастырған.
Кайгы касиретке дастархан жайууга шаригат эч качан шарлаган эмес. Ауыртпашылыктын үстүнө шаригат ауыртпашылыкты эч качан уюмдаштырган эмес. Адамдар өкүнүчкө орой өздөрүнө сону жүктеп алып, истемесек болмайды, истемесек болмайды деп жүрөт. Бир күнү бир киши менен бир сүйлөшүп отурабыз, айтам да. Битсең савап болот го дейт. Мен айтам, савап бу Савап деген нәрсе не ол өз? Яғни біздің осы өмірде кейбір істеген жұмыстарымызға беретін Алланың несі? Сыйлығы. Оны кім береді бізге? Алла береді. Алла сол сыйлықты өзі осылай жасасаң берем деп айтып қойған да негізі. Айтып болған оны. Пайғамбарымыз оны көрсетіп болған. Бұлай жасасаң, сен сыйлық аласың. Бұлай жасамасаң, сыйлық алмайсың деп айтып қойған. Енді біз келеміз де, "О, сыйлық болады" дейміз. Құдай олай жасағаныңа сыйлық бермейді саған. Құдайдың қалай жас... Сен бір адам, ақылды адам былай сұрайды. Мысалы, ол қайтыс болды, әкем қайтыс болды, жақсы. Енді мен не істесем, менің әкеме Құдай сыйлық береді. Қараңыз, сауап бақыштау деген нәрсені білесіз бе не ол? Мен неге сауап жасайым, сол сауабымды алып, әкеме кім береді оны? Құдай береді. Мен сұрауым керек та, мен не істесем, не амал жасасам, Сол әкеме Құдай сыйлық апарып береді. Мен бұны кімнен сұрайым? Құдайдан сұрайым, е, Құдай, мен не істесем, әкеме сыйлық бересің сен. Құдай айтады, мынаны істесең деп. А біз келеміз де, Құдай айтпаған нәрсені істейміз де, Құдай сыйлық береді дейміз. Қақтан сыйлық береді ол? Ұстаз, енді осы жерде бір сұрақ. Немене береді ғой, жаназаға барасың ғой, жатыс береді, анау береді, мынау береді. Енді соны алғаннан кейін, соған ана біреу айтқандықтан, екі рет намаз оқып береді. Адамдардың арасында әңгімелер көп. Адамдардың арасында әңгімелер көп. Бұларға бір бір былай істейік, былай істейік десең, как будто бір жаңағындай бір ақыл ой боласың. Бұнау харам, былай істеуге болмайды десең, уахабист боласың. Былай істеу керек, былай істемесең болмайды десең, жаман боласың. Біз сондай пайғамбарымыз болсаң да кезін солай шырылдап жүгірді ғой. Аллах та айтады, "Сен жеткізушісің" дейді. Жеткіз дейді. Дінді жеткіз, ар жақ қарай өздері білсін дейді. Фаман шафа йуъмину ва ман шафа йакфур дейді. Кім қаласа иман келтірсін, қабылдасын, амал жасасын, кім қаласа өзі білсін дейді, қиямет өзі алады дейді. Бірақ біз жеткізуіміз керек. Бірақ анандай мына қалсам бүйту керек екен, екі бас намаз оқу керек екен, жыртыс қылу керек екен, жыртыс беру керек екен. Орта бидің, орта жүзден кім бар, кіші жүзден кім бар, үлкен жүзден кім бар, шапан жабу керек екен. Анау оның барлығы халықтың өзінің шығарған дүниелері. Және бұл дүниені адамдар ата-бабамыздың дәстүрі деп айтады ғой. Бірақ қызығы мен аңтан қалатыным ше, осыдан 100 жыл алдын жоқ нәрселер қазір пайда болды да, соны не дейді адамдар? Ата-бабамыздың дәстүрі дейді. Бұл 100 жыл алдын жоқ еді ғой ол. Қалай ата-бабамның дәстүрі болып қалды ол? Құдай қаласа, осыдан 100 жылдан кейін бұдан да басқа нәрселер шығады. Сол кезде олар не деп айтады білесіз ба? Ата-бабамыздың дәстүрі дейді. Сол кезде айтасыздар, осы Али студиясын көріп, баяғыда 2023 жылы отырған кездеріңізде Енді біз болмайтын шығармыз, ана жерде отырған адамдар айтады да сол кезде, осыдан 100 жыл алдын Нұрсұлтан деген біреу айтқан екен. Осыдан 100 жыл алдын жоқ болған нәрсені қазір істеп қалай ата-бабамыздың дәстүрі деп айтасыңдар? Деп айтқан екен. Сосын осыдан 100 жылдан кейін де бір нәрселер істелінеді. Сол кезде олар айтады ата-бабамыздың дәстүрі деп. Сондай ол. Халықтың, қауымның арасында біреу бүйтіп бір нәрсе істейді де, бәрі соны істеп кетеді де, соңында олар не деп ойлап қалады? Ата-бабам сөйтіп істеген екен деп ойлап қала береді ше. Сөйтіп кете береді. Әшейін қарапайым мысал, жаназаның ішінің өзінде, не осы айттарға байланысты біраз нәрселер менің 100 жыл емес, менің апамның кішкентай кезінде жоқ нәрселер бар. Мен апамнан сұраймын, апа, менде бір кішкентай бала кезінде көп сұрақ қойғыш болған, неге деп. Мынау жаман болады дейді, мен айтамын, неге жаман болады? Бір нәрсесі бар шығар жаман болатындай, білмеймін дейді. И арасында кейбір мәселе айтамын, мынау баяғыда сіздің сіз кезіңізде айт қалай тойланған еді деймін. Сіздер кезіңізде жаназада қалай болған еді деймін. Сіздер кезіңізде бет ашар, немесе той томалақ қалай болған еді деймін. Ол былай деп айтады. Қазір қарасаңыз, байқап қарасаңыз, қазір 100 нәрсе есептесеңіз, сол 100 нәрсенің өлдім 40-ы осыдан 100 жыл алдын болмаған. Сол 100 нәрсенің өлдім 80-і 3 жыл алдын тұршын болмаған. Және бұдан кейін, 100 жылдан кейін, тағым 100 нәрсенің ішінде, олдан 100 жыл алдын 90-ы болмаған болады. Сондай. Сол үшін шариғат бір нәрселерді бекітті ма, сол үшін бекіткен нәрсе қалпында тұрады, ал қоғамдағы адамдар өздері ойлап тапқан нәрсені бүйтіп жүре береді.
Bir vaqtlar damıp ketet, bir vaqtlar qoldırap qalat, bir vaqtlar özgereyt, bir kezde başqa nərsə damıp ketet, qaytıp qoldırayt, qaytıp özgereyt. Biraq biraq nərsə qiymət qayın başını özgərməy sol qalıbında turat. Ol ne? O şəriət. Allahımızğa